Семейде Рубик текшесін жылдамдыққа құраудан ұлттық рекордты жаңартқан жарыс өтті. Біріншілікке еліміздің Астана, Алматы, Өскемен, Павлодар қалаларынан келген ойыншылармен қатар ресейлік сайыскерлер де қатысты. Турнирді Қазақстан спидкубинг федерациясы қоғамдық бірлестігі Назарбаев зияткерлік мектебімен бірлесіп өткізді. Жарыстың мақсаты балалар мен жасөспірімдер арасында зияткерлік ойын түрін дамыту, салауатты өмір салтын насихаттау. Сондай-ақ жеткіншектердің шығармашылық қызығушылығын анықтап, жылдамдығын есте сақтау қабілетін дамыту. Особенность городского чемпионата в том, что за призовые... Қалалық чемпионаттың ерекшелігі жүлделі орындарға тек жергілікті спортшылар ғана талас алады. Ал турнирге келген қонақтардың сайысқа қатысуға мүмкіндігі бар. Бірақ жүлделі орындар үшін бақ сынаса алмайды. Яғни олар қонақ ретінде жарысты тамашылап, қатысушылармен өзара қарым-қатынас жасай алады. КСФ Семей Сити 2018 атауына ие болған біріншілікке республикамыздың бірнеше қаласынан келген 60-қа жуық ойы жүйрік зияткерлер қатысты. Жарысқа халықаралық қауымдастықтың арнайы өкілі Мария Жиц Рубик текшесін көзді жұмып құрастырудан әлемнің 6 мәрте рекордсмені, Еуропаның 2 дүркін чемпионы ресейлік Роман Страхов арнайы келді. Я вижу очень большой подъем спидкубинга. Қазақстанда спидкубинг ерекше тез қарқынмен дамып келеді. Әр чемпионатта қатысушылар саны да арта түсуде. Біз бұған қуаныштымыз. Қазақстанда спидкубинг бұдан да дами түссе деймін. Барлық спортшыларды осындай жарыстарға қатысуға шақырамын. Сайыскерлердің өнерін тамашалаудың өзі ғанибет. Қатысушылардың жас ерекшелігіне шектеу қойылған жоқ. Сайыскерлердің ересегінің жасы 39-да болса, ең кішісі 9 жаста. Зияткерлік ойын әсіресе оқушылар арасында ерекше қызығушылыққа ие. Кубикті көргеннен кейін қызығып кеттім, сосын мен айналыса бастадым. Ал жарысқа барғым келгені, өзім жетістіктерге жетем, тәжірибе алам деп келдім. Жарыс қорытындысы бойынша Ердос Төлеуғазиев пен Әкежан Асқар ұлттық рекордты жаңартты. Ал Алихан Ертұрсын, Әлімжан Кеңесбек, Әмір Мырзағалиев, Әли Мағазбеков пен Әкежан Шарғали сынды епті ойыншылар жеңімпаз атанып, ұйымдастырушылар тарапынан берілген медаль, мақтау қағазы және арнайы ақшалай сертификаттарға ие болды. Арыс Күмәтвасова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.